Бисмилля, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Құрметті жақсылар, енді кеше бір-екі күн болды, енді біз жалпы осы умраға келсек, әрдайым бір керемет шама жеткенше, мынау келіп атқан сапарымызды, мынау орыстың тілінде айтқанда глубинна деп айтамыз ғой, сәл берірақ отыра беріңіздерші, міне әйелдер отырады, ыңғайлы болсын. Анау қозғайтын сұрақтарымызды глубинна деп айтамыз ғой, барынша терең қозғағымыз келеді ше. Оны андай бір жай ғана автоматты түрде сыртпен емес. Өйткені біздің өміріміз негізі жай ғана бір сыртқы нәрсе болғанменен символдан тұрады. Барлық нәрсе символдан тұрады. Мысалы айтайық, мемлекет болса, мемлекеттің байрағы болады, ол байрағының өзінің реңі, ол жердегі түрлі нәрселер, оның бәрі бір нәрсені білдіреді. Ол әшейін бір адам ойына келгенін сызасамайды, оны әбден талқыланады. Біз нені ұсынғымыз келеді, соның ішінде біздің қандай ойымыз бар, барлық нәрсе, осы өмірдің бәрі сондай символдан тұрады да. Біз кейде мынау өмірді қарапайым бүйтіп ойланбай өтіп кеткіміз келе салады, бірақ шындап келгенде ол мен ойлаймын, өйтіп өзіміздің өмірімізді жеңілтек қараған дұрыс емес. Жалпы енді жарайды, мен бүгін қозғағым келген тақырып осы дін туралы. Духовность дейміз ғой, руханият, дін туралы қозғағым келеді. Оны бір діни тұрғыдан емес, қатты дүнияуи тұрғыдан емес, бір екеуінің ортасыменен алып келіп көрейікші. Халыққа қарапайымдау, түсініктілеу болатын жағынан, барынша. Себебі, мынау енді умра деп жатырмыз. Қазір кезде енді біраз адамдар дінді біреулер былай қабылдап жатыр, былай қабылдап жатыр. Сол менде сондай бір әдет бар. Әр келген кезде умраға адамдарды жалпы осы ниет туралы, руханият туралы міндет түрде қозғап өтемін. Бірақ әр қозғағанда ол бір-біріне бәрібір ұқсамайды. Бәрібір бір-біріне келмейді. Өйткені ол үлкен кең тақырып болғасын, әр тақырыпты мына бетінен алып өтем. Енді бүгін жалпы бірнеше сұрақтан бастайықшы. Адамға руханият не үшін керек? Осылай қойсақ сұрақты, адамға руханият не үшін керек? Андай біртүрлі қойылған сияқты да сұрақ. Енді өйткені егер сіздер мәдениет қайраткерлері болсаңыздар, анда театр, кино болса, басқаша айтып кетер едіңіздер қазір. Мен одан түсіріп айтайын осы сұрақты. Жалпы дін не үшін керек адамға? Төменірек болды, ыңғайлырақ болды. Дін не үшін керек? Мысалы, адамдар не үшін намазға жығылып жатыр? Не үшін умраға келіп жатсыз? Мысалы, сіз өзіңізге де сұрақ қоя аласыз. Умраға не үшін келдіңіз? Мысалы да. Өйткені ешқашан кеш болмайды ниетті жаңарту. Бәлки пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям міндетті түрде айтқан, ниеттеріңді жаңартып тұрыңдар деген. Ол не үшін керек ниетіміз жаңарту? Жалпы адамның ниеті бар ғой, ішкі бұйрыққа, тіпті кейбір амалдардың өзгеріп кетуіне себепкер болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Иннамал аъмалу бинниятти». Барлық амал ниетке қарай екен. Соны ғалымдарымыз былай әдемі түсіндіреді ғой. Кейде дейді, осы ниеттің әсерінен үлкен амалдар бейшара болып қалады екен да, ал болмағыр амалдар әшейін ниетке болып үлкейіп кетеді екен. Кішкентай амалдар, мысалы айтайықшы. Мысалы, кішкентай амалдың үлкейіп кеткендігі. Оны бәріміз білесіздер. Себеп ретінде айтам. Ибрахим пайғамбар ғой енді. Бір кездерде соны дұшпандар оны отқа лақтырғысы келеді ғой. Үлкен қылып бір ай бойы отын жинайды да, Ибрахим пайғамбарды отқа лақтырады. Сонда отқа лақтырып жіберген кезінде бір шымшық, құстың кішкентай ғой шымшық, аузыменен су тасып жүр дейді. Сонда біреулер күледі дейді да оған: бейшара, сен анау бір тамшы суың не істейді ана жерде, не деген сұмдық, от жанып жатқанда үстінен құс ұшамайды екен ғой. Құс ұшса қанаты күйіп түсетіндей отта анау үлкен. Сенікі мынау не дегенде, шымшықтың айтқаны ғой: ертең Алла тағала менен сұраса ше, сен не істедің? Осындай пайғамбар суға лақтырылып, отқа лақтырылған кезде
сен не істедің, қарап тұрдың ба дегенде, мен шамам жеткенін істедім деп жауап беру үшін. Яғни, құстың амалы арзымайтын амал, ол отты өшіруі мүмкін емес дүние былай қарағанда. Ал амал өте кішкентай ақ, бейшара амал. Бірақ анау ниетпенен анау амал қандай үлкейіп кетті. Дәл сол сияқты, мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол ниет туралы айтқан. 3 адамды алып келеді дейді. Қиямет күні 3 адамды алып келеді дегенде, біреуі бай, біреуі сұмдық ғалым, біреуі батыр. Сұрайды екен ғой, осы амалдарыңды не істедіңдер десе, анау бай айтады екен, мен дүние таптым, мал дүние таптым, осының бәрін осы халықтың қызметіне жұмсадым. Өтірік дейді екен. Сен бұның барлығын, ой, пәленше сақы екен, жомарт екен, қолы ашық, сондай енді бір керемет екен деу үшін істедің. Менің алдымда сен сұрайтының жоқ, кете бер. Ғалым айтады екен, ой, жұртқа мен білім оқыдым, сенің біліміңді тарқаттым, андай да мұндай десе, жоқ, сен өтірік айттың. Жұрт сені білімді адам, ой, теңіз екен, дария екен ағып тұрған. Шіркін-ай деп басын шайқау үшін істедің. Жұртты анау сөзден жеңу үшін оқыдың білімді. Менің алдымда сенің іздегенің жоқ дейді екен. Батырдан сұрайды екен, сен қалай болды дегенде айтты, мен сен үшін жан тапсырдым, өлдім соғыста. Дұшпанды енді сұмдық, енді қырдым. Арқаға ешқашан бұрылған емеспін дегенде өтірік дейді екен. Өтірік. Өйткені сен жұрттар пәленше анау жігітті не дейді анау қошемет құртады дейді ғой. Ахахай батыр, кімсін пәленше арыстан, жүрек жұтқан, сұмдық енді, бет қарамайтын адам енді деген үшін сен кете бердің. Менің алдымда сенің іздегенің жоқ дейді. Яғни қарасаңыз, сұмдықсыз бір тірлік істеуіңіз мүмкін. Бірақ ниетпенен ол бейшара болып қалады. Мысалы, бір адамдар бар да, сұмдық жақсылық жасайды да, енді адамдарға жақсылық жасайды, ойлайсың ғой, саған керемет қой деп. Не үшін жақсылық жасабасың десе, депутат болу үшін дейді ғой. Құдай-ау дейсің ғой, бейшара ол. Бір арзымағыр мандат 3 жылда жоқ болып кетеді. Қызықта жол салды, пәлен ақша қылып, 7 жесірдің үйін жәрдем беріп тастады. Жаңағыдегі не дейді, енді кереметтей нәрселер жасап атады да, енді адамдарға енді ана айтқан сөз деген, шіркін дейсің, не үшін десең, депутат. Жақсы ғой енді ол, егер соны қызметін атқара алса мақұл ғой, ол да бір жақсылықша, бірақ дегенмен мына дүнияуи нәрсемен қап кетеді да ол ше. Былай айтқанда, адам оған ана жердегі бір кішкентай птичка қою үшін ғой сонда. Сол жасаған, жұмсаған қаражатын әшейін ана жерде атқарып алу үшін бизнес та ол, жай ғана. Бұл, ол Құдайдың алдында алатын дымы жоқ. Анандай амал, бірақ ниетін айтқан кезде, анау амал әшейін болып қалады. Өйткені, көпшіліктің қызметін мойнына алған адам, ол жерде өзін ойлау керек қой, бірақ өзінің бір кішкентай жеке басының бір шаруасын айтқан кезде мұңайып қаласың. Жалпы енді осы бір жерде айтқым келгенім. Руханият не үшін керек? Немесе қайттан сол сұрақ қой. Дін не үшін керек? Сен не үшін намаз оқыдың? Не үшін ораза тұтып жатсың? Адамдар не үшін дін ұстанады? Не үшін керек? Одан не аласың? Екінші сұрақ кетті, басқаша. Яғни, саған дін не береді? Не береді? Біздің өміріміз қазір сондай болып қалды ғой, білесіз ба? Даш-надаш болып қалды ғой. Сен бір нәрсе алу үшін бір нәрсе бересің. Сондай болып қалды ғой. Халыққа осылай түсіндірген ыңғайлы сияқты. Сен дінге келдің. Не үшін? Бірінші сұрақ, ол бір жағы, сен жағынан қойылған сұрақ. Екінші, дін жағынан қояйық. Дін саған не береді? Сен соны іздейтіндей. Енді адамның мына өмірін зерттейікші. Біз андай философия емес, мына қарапайым өмірін зерттейікші. Адамға не керек өзі осы өмірде да? Не керек? Шындап келген кезінде, ең біріншісі адамның бар ғой, өміріне мынандай сөз бар ғой, аяқтың соры не?
Ақымақ бас, аяқтың соры, дұрыс па? Яғни сізді азаннан кешке шейін тұрғызып алып жүгірте беретін нәрсе ол бас екен ғой, дұрыс па? Бас қой, ана жердегі шариктеріңіз. Біз сөйтіп айтамыз ғой, бұл жерде шарик жоқ, бірақ біз сөйтіп айтамыз өзінен. Жалпы, қарасаңыз сонда адамның бүкіл тіршілігі, қимылы, бәрі бірінші орында ойдан тұрады ғой. Бірінші мынаның ішінде тұрады да, сосын ол бәрі қимылға айналады. Адам негізі ойының тыныштығын іздейді, дұрыс па? Ойым тыныш болса, анай гармония дейді, немесе үйлесімділік. Ана ойдың рахаты. Ойың бір сондай бір тыныштыққа, рахатқа келсе, сіз сондай бір көз алдыңызға келтіріп көріңізші, сізді басыңыз мазаламайды. Жақсы мағынада айтып жатырмын. Өз бас мазаламайтын кездер болады, өз мысалы басын соғып алған адамда басы екінші мазаламайды. Өйткені мазалайтын нәрсесі тоқтап қалды да, оның істемей қалды. Ол рахат болды. Сол үшін кейде орыс тілінде оны блаженный деп атайды. Блаженный деген анау тіпті сопылықта да бар. Сопылық деген Құдайдың жолын іздеген халық қой енді. Ең бірінші жол дейді диуаналық деп айтады. Диуана. Яғни былай айтқанда сопылықтың ең бірінші жолы жындылық дейді. Бекер емес та ол сөз. Өйткені мынандайдан шығады ғой, андай жынды адам еш нәрсе ойламайды ғой. Сондай дәрежеге келеді да, яғни мынау басың сені мазаламайтын болады, болды. Сен қарын ашқанын түсінбейсің, ұйқың кеп тұрғанын онша түсінбейсің. Яғни мына дүниенің анандай бұндай қажеттілігінің бәрі саған екінші орынға қалып кетеді. Сен мазаламайтын. Яғни былай айтқанда бас мазаламау. Бірақ мен жақсы мағынада айтамын да, енді бір науқастанып, немесе бір сондай бір жаман қасиетпенен мазаламай қалса, ол енді Құдай сақтасын, енді ол ауыр нәрсе, енді ол бір үлкен нәрсе. Бірақ сондай бастың, мидың тыныштығына жету үшін де адам руханият іздейді екен. Руханият іздейді. Успокоение ума деп айтады оны. Былай айтқанда. Қазақ тілінде айтқанда. Сол ыңғайлырақ қой дейме? Өйткені адамды мына ішіндегі критик деп айтады ғой, анау ішінде бір сондай бәріміздің ішімізде сондай біреу отыр да. Оңға жүрсең қисық, солға жүрсең қисық, сен қандай, ана саған қарап қойды, мына саған қарамай қойды, мынау саған сөйлеп қойды, анау саған сөйлемей қойды, мынаны неге бүйтіп істейсің, мынаны неге бүйтіп істемейсің. Тоқтамайтын ойлар, намазда тұрбасаң да ана біреу сөйлейді ғой, тоқтамай, радио сияқты, дұрыс па? Осы ой тоқтаса, адам деген арманы бар екен. Соны тоқтататын әдістер өте көп. Соңғы кезде, мысалы, психологияда ой тоқтатудың әдісінің бір мынандай әдісі бар дейді. Сен өзіңнің кім екенін түсін дейді да, бірінші қадам дейді. Содан кейін сен ойыңды түсінесің дейді. Мысалы ойлаңызшы, ішіңізде сөйлеп тұрған біреу бар ғой, жаңа сөйлеп тұр ғой ішіңізде. Мен сөйлеп жатсам да ішіңізде маған жауап қайтарып жатсыздар ғой, білесіздер ма? Аузыңыз жауап болса, ұрып жатсыз жауапты, дұрыс па? Сол сөйлеп тұрған сіз емес, білесіз ба? Рас па? Ол сөйлеп тұрған сіз емес, сіздің ойыңыз ғана. Ол сіз емес. Себебі оған дәлел. Сіз аны сөйлеп тұрғанға оның сыртынан да қарай аласыз да. О, мына жаққа шығып, абстракция деп, берірақ шығып қарай аласыз да. Оны естиіз. Өйткені ол сөйлеп тұрса, оны сіз естіп тұрсыз ғой. Дұрыс па? Егер сол ой сіз болсаңыз, оны сіз естімейтін едіңіз, ол өзіңіз сезінетін едіңіз да. Дұрыс па? Өйткені анау құлақ, жүректің құлағы бөлек болып тұр ғой сізде. Анау сөйлеп жатқанда, как будто сіз мына жақта қарап тұрсыз да оған. Ол сөйлеп тұр. Сондай бір дәреже. Сол үшін ол сөйлеп тұрған жай ғана ой. Енді психологияда айтады, ол көбінесе ойлардың бәрі қайдан шығады, анау дейді. Мен оны кіргім келмейді. Ол өткен шақ, істелінбей қалған істерің, қойған армандарың басқа дейді. Жалпы адамды осындай миында тарақандар көп. Осы ойды тоқтататын нәрсе шынайы руханият. Сол үшін мысалы музыка естігенде ұшатын содан. Театрға барғанда о дейтіні, сурет өнерін көрген кезінде суретті ойлап кеткенде ой тынышталады ғой. Сол үшін сіз намазда тұрғанда да сол ойды тыныштандыруды үйренуіңіз керек. Қалай? Имамдардан сұрайды, бізден сұрайды. Мені ойым мазалай береді намаз оқығанда, соны қалай тоқтатса болады деген сұрақтар болады. Көп сұрайды.
Оның жолдары айтылады. Біреулер сен азан айт, дұрыстап кел, басқа қыл. Біреулер айтады, жоқ сен намазға алдын ала дайындық қыл дейді. Жоқ. Тіпті ол жолдардың бәрі жұмыс істейді. Неше түрлі жол бар. Сол жұмыс істейтін жолдардың тағы біреуі, сен намаздан бөлек уақытта зікір айтуды үйрену керексің. Зікір айтуды үйрену керексіз. Иншалла алдымыз сабақтарда ол келеді оған. Бірақ соған дейінгі мен қысқа айтып кетемін. Зікір айтуды қалай үйренеміз? Сіз бір сөзді айту арқылы мәннің бәрін, ана фокус дейді ғой, фокустың бәрін айтып атқан сөзіңізбенен Аллаға ғана байлаңызда, ана ішіңіздегі кеп атқан ойды әшейін жіберіп үйреніңіз. Өте берсін. Яғни оны тоқтатпаңыз да, ешқашан алдына тосып, ойлама, кетші, ол еш нәрсе қылмаңыз. Ол өте берсін. Соған көңіл бөлмей үйреніңіз. Сіз соны көп жасай берсеңіз, осылай көңіл бөл. Осы ойды осылайша, яғни көңіл бөлмей өткізуді үйренесіз. Ойыңызға не келсе де өткізіп беруді үйренесіз. Ал енді умраға келген адамға керемет момент бар ғой. Қабатулладағы мешіт. Сол жерге барып үйренесіз оны. Соның жолын айтайын. Бірнеше жолы бар оның. Мешітке барасыз. Ана жерде миллион адам жүр. Гуілдеп жатыр, қаласаңыз жүріңіз. Жүрген пайдалы. Себебі мына Балтырда сондай бір сондай бір байланыс, нервтің байланыс нүктелері бар. Адамға ойлануына жақсы әсер береді екен. Қызық, аяқ адамның миын жұмыс істетеді екен. Сол үшін жүріп ойланған жақсырақ. Отырып ойланғанына гөрі. Байқайсыз ба өзіңіз, анау нерв болып кеткен кезде жүргің келеді. Біреулер қолын артына қойып жүреді ғой, теңселеп ары бері. Ол бекер емес, ол өзі автоматты түрде істеп жатыр да. Алла тағала бізге оны үйретіп қойған бізге, бірақ оны біз саналы түрде істемейміз. Мынау Балтырда сондай нерв жүйелері бар, сіздің ойлауыңызға жеңілдік береді. Анау денеңіздегі құрсауды бәрін, анау өз ой эмоцияға алып келеді, сол сезімдер қол аяғыңызды құрсап тұрған кезде сіз жүрсеңіз, құрсаудың бәрі аяққа кетеді да, ойлану жеңілдей бастайды. Енді сол үшін тауаф қылыңыз. Тауаф қылғанда зікір айтыңыз, түрлі-түрлі. Дұғалар жасаңыз. Сол дұғалар жасап атқан кезде ойды, ойыңызға түрлі ойлар кеп атады, соны қарамай әшейін жіберуді үйреніңіз. Фокустың бәрі сіз Алла тағала, Қағба, айтып атқан зікір деген сияқты нәрселерге көңіл бөліңіз. Осы нәрсеге көңіл бөліп, ойды тастап қоюды үйреніңіз. Осыны сіз егер қазір әдеттеніп алсаңыз ертең сіздің жаныңыздан бала шағаңыз телевизор бағыт қойса да жай намаз жазып, ана жерде жоқ болып кетіп намаз оқуды үйренесіз. Әшейін жай намаздың үстіне шығысыменен зоу етіп кетіп қалуды үйренесіз. Бірақ оған осы көп зікір айту алып келеді сізді. Енді ол зікірдің қалай ішкі жан дүние сырын иншалла өтеміз. Бірақ мен бірінші бүгін дін неге керек, бізге не береді, соны нақты бергім келеді. Біріншісі, біздің миымызды тоқтатуға жәрдем береді екен ғой. Өйткені біз миды тоқтату, мидағы ойлар психология бойынша өткен шақтан көп келеді, сосын болашақтан көп келеді, қазіргі шақты ойламаймыз. Көбінесе, ойбай, не болып қалады екен деп, болашақты ойлаймыз, ол болмаса да. Немесе өтіп кеткен шақты ойлаймыз, ананы бүйтуім керек еді да, үйтуім керек еді. Әй, бұл жолы бүйтпедім да, келесі жолы үйтем. Осы ойдың екеуін де тоқтатуға дін жауап береді. Өйткені дін иманмен келеді, сеніммен. Иншалла, тура ертеңгі сабағымыз сенімді талқылаймыз. Бүкіл сенім, ол түбі қайдан шығады, қандай нүктелерден шығады, сенім деген не, оның бүкіл сатыларын шама жеткенше қысқа талқылап кетеміз. Бірақ бүгін осы сенімге кірместен бұрын дін неге керек? Яғни сіздің ішкі мышление дейді ғой, ой, саналы түрде, егер ішкі шынайы саналы ойыңызбен саналы түрде сіз құлшылық ғибадат қылып, зікір қыла білсеңіз, және де екінші успокоение ума деп тұрмын ғой, дінде сондай бір концепциялар бар, яғни діни түсініктер бар. Соның біреуі тағдырға деген сенім. Соның біреуі ісіңді Аллаға тапсыра білу деген тәуекел.
яғни Алланың өзіне деген сенім. Осы сенімдер сіз Құдайға қанша жақын болған сайын, сіз болашағыңызды уайымдамайтын боласыз. Сіз ырыс несібеңізді қатты уайымдамайтын боласыз. Сіз өткен шағыңызды уайымдамайтын. Оның бәріне өзінің жауабы бар. Исламское мышленияда, мен енді сөйтіп сөйлейтінші, жұрттар айтады, ана денежное мышление, да, кедейдің ойы, байдың ойы, мен былай айтайыншы, мұсылманның ойы деп айтайыншы. Мұсылманның мышлениясында өткен шаққа да, қазіргі шаққа да, болашаққа да жауап бар. Қалай екен, астына лайк басып деп айтып кетейін ба? Құрметті жақсылар, иншалла сабағымызға қатысып отырсаңыздар, соған келеміз иншалла. Енді бүгін нақты бір нүкте, осы бірінші нүкте. Ойды, мына миды тынықтыруға бірінші орында сіздің санаңыз, яғни Құдайға деген иманыңыз, Құдайды түсінуіңіз, оған деген сенім артқаныңыз, яғни болашағымды Аллахым саған тапсырдым, өткен шағымды саған тапсырдым деп соған керекті жауаптарды алып, сенімменен тапсыруды үйренген адам осы миының ана ауырлығын басады. Сол үшін успокоение ума деп айтады. Түсінікті ғой? Миды демалдырады. Екінші нүкте. Адамның өмірі түрлі решениялардан тұрады. Байқайсыз ба? Сіз өмір бақи таңнан тұрасыз ғой, кешке шейінше міндетті түрде шешім қабылдаумен жүресіз. Әшейін, мынаны киейін ба, кимейін ба? Түймелейін ба, түймелемейін ба? Қатты жауып қойын ба, сәл түсіріп қойайын ба? Былай киейін ба, былай киейін ба? Айнаға қарайын ба? Тамақ ішкенде бірінші күрішті жейін ба, бірінші жаңағы сәбізді жейін ба? Жаңағы су ішкенде бірінші суды кішкентай жұтайын ба, 3 рет жұтайын ба? Осының бәрін миыңыз анализ қылады, дұрыс па? Бұның бәрі шешімдер ғой. Ол автоматты шешім болсын, ол саналы түрде ойланып келетін шешімдер, дұрыс па? Сіз таңнан тұрасыз, кешке шейін осындай шешім ғой. Тола. Біздің өміріміз алаңсыз шешімдерден тұрады. Ол қарапайым және күрделі болып бөлініп кете береді. Атқарған ісіңізге қарай. Тіпті болашақ үшін қабылданатын шешімдер бар. Сондай шешімдер бар да, яғни бір жол айрыққа келесіз да өмірде. Сол шешім сіздің өміріңізді өзгертіп жіберетін шешімдер болады. Енді осы шешімдерге не нәрсе жәрдем береді? Адам соны іздейді екен ғой. Соны шешетін механизмдар іздейді екен. Енді қайтсем эффективно дейді ғой, қайтсем өте керемет сапалы шешім шығарады екенмін деп. Ендеше оған жәрдем беретін адамға ішкі компасы болады. Ана қыбыланы көрсетіп тұратын компас сияқты ғой сізге. Былай жүрсейші деп тұратын компасыңыз болады да. Соған қарай шешім шығарасыз ғой сіз, дұрыс па? Яғни сіздің өмірлік бағытыңызды көрсететін компас. Оны бірінші орында сізге дін үйретеді. Дін үйретеді. Өмірлік бағытыңыз. Сол үшін дін бізге бүкіл шешім шығаруға керек болады екен ғой өмірде. Барлық шешімді. Осы тамақ адал ма, арам ба? Оң қолмен жейін ба, сол қолмен жейін ба? Қарасаңшы, яғни сүннет амал, пайғамбарымыздан сауап амал. Иншалла, қарасаңыз тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келген сондай бір дүниелер бар. Кейде дейді да, қарапайым амалдарға сен ниет қыла салысымен қарапайым амал сауап амалға өтіп кетеді дәрежесі. Мысалы, мен тамақ жеп отқан кезде Аллахым осы тамақтың күшіменен мен Құда қаласа қазір тауап жасайым, жаяу жүрем, энергиямды жақсылыққа жұмсайым десеңіз, сіз жеген тамағыңыз да сауап болады. Мысалы, Аллахым мен тезірек ұйықтайын, қазір ұйықтап түнгі намазға барам Құда қаласа деп демалуға жатсаңыз, ұйықтап жатып та әр ұйықтағаныңыз үшін де сауап аласыз. Яғни сіздің сондай шешімдеріңіз сіздің өміріңізге сауап сыйлап, Аллаға жақындықты сыйлағаннан, кейбір адамдардың шешімі қарапайым шешім болса, мұсылман адамның жасаған шешімдері қуаныш сыйлайтын, бақыт сыйлайтын шешімдер болады. Яғни эффективный шешім деген сол емес па, шынайы? Яғни сіз сондай бір шешім шығарасыз, сізге әрбір шығарған шешіміңіз жүрегіңізге бір сондай бір энергия сыйлайды да, бұрқылдап жаңағыдай тарқайды ана нәрсе. Өйткені сіз Алламенен байланысты сезесіз. Мысалы, тамақ жеп жатыр, Аллахым, осы тамақтың күшімен мен намаз оқимын, тауаф қыламын, күшімнің бәрін соған жұмсаймын деп,
соны сезіне білген адам тамақ жеп отырып, ана намаздағы қуанышты, намаздан алған сауаптың Алланың алдында тұрған қуанышын сондай көз алдына келтіргеннен, ол тамақ жеп бастаған кезде ақ соны сезіп бастайды. Ана жақап кетіп қалады ғой, ой. Ойласаңыз, дін бізге мына қарапайым өмірде, жаңа жігіттер айтты, жаннат, ой, оны қоя тұрыңыз, біз ол жаққа әлі барған жоқ. Мына қарапайым өмірде бізге не керек? Біреу сұрайды ғой, сен намаз оқыватсың, не намаз оқыватсың? Умраға бардың, не қылып бардың? Суретке түсуге бардың ба, өзін көрсетуге, мақтаныш үшін бардың ба дейді. Мысалы, дінді не қылып ұстап жүрсің өзі? Деген кезде мен сіздерге жәрдем болсын деп жатыр. Ең маңызды нүктелерді ғана айтам, оның бәрін қалғандары өзіңіздің ішіңізде. Сол үшін біріншісі миды тынықтырса, екіншісі ана адамның ішінде компас пайда қалады екен ғой. Ішіңізде бағыт беріп отыратын компас пайда болады. Содан сіз өмірлік шешімдер қабылдай бастайсыз. Сол компасқа қарай. Үшінші тағы бір нүкте бар. Ол сәл философиялық нәрсе. Өйткені ол философияға да адам келеді белгілі бір кезде. Рас, діні жоқ адам ол философияға уақыты болмайды. Бірақ шын айтайын, бірақ түбі келесіз оған. Ол мынандай бірнеше сұрақтар. Осы мен неғып жүрмін деген сұрақ бұл. Кейде сондай болады да, күйіп кетесің ғой өмірде, жұмыс істеп атасың, ақша тауып, жеткізе алмай кетесің ғой, ақшаңды жеткізе алмайсың, міне жақта кредитің, міне жақта жұмысың, өнбей кет. Кейде тойып кеткеннен, осы мен не істеп жүрмін, неғып келдім деген сондай бір адамға ойлар ұра бастайды ғой, байқайсыз ба? Яғни тіпті стресстің өзі Алла тағала сіздің миыңызға сонда сол стресстен шығатын жолды өзі көрсетеді екен ғой. Яғни бір жерге кеп тығырыққа тіреліп атқан кезіңде, өміріңнің мәнін ойласай дейді екен, анау жоғары жақты ойласаң, мына майда тығырықтардың бәрі шығып кетеді екен ғой. Себебі мынандай сөз бар халықта. Бір ат құмға тығылып жатыр екен да, белшерінен жорға екен. Белшерінен тығылып жатыр екен. Адамдар сүйресе де шығарамай жатса, бір көпті көрген қария кісіден кеп атбек екен. 90 жыл жасаған, 100 жыл жасаған көкеміз үйінен сұрап кетті, көке, сіз өмір бақи ат баққан адамсыз, аттың тілін білесіз ғой, айтыңыз жанан құмнан қалай шығарып аламыз десе айтқан екен ғой. Жанына бір үйір жылқыны жүгіртіп өтіңдер депті да, шаптырып. Анау асыл текті ат екен да, анау жатқан құмға тығылып. Сонда ана бір үйір жылқыны жанынан атып, мындай шауып айдап өткен кезінде ана жылқы тепкілеп құмнан шығып шапқан екен. Өйткені ол жылқының, анау асыл текті жылқыны намыс оятады. Ол өзі қызу қанды жануар. Сол үшін біз соның етін жегеннен кейін өзі сондаймыз, мысалы да. Жаңағы көп нәрсені ойланбай ураменен кетіп қаласың кейде. Жылқының сондай қасиеті бар екен ғой. Жаңағыдегі бұл енді болмаған уақиға емес, ол жердегі айтпағы. Осы біздің халқымыздың осындай тәрбиесі бұл. Асыл текті адам өзінің үйірін көрген кезінде қандай тығырықтан болса да алға шығам деп, яғни анау өзінің кім екендігін, анау ар жағын ойлағаннан мына астындағы проблемалардың бәрін көрмей шығып кетеді одан. Сол үшін сіздің өміріңізде түрлі проблемалар болады. Кішкентай, үлкен, жанұядағы проблемалар, ақша проблемалар, басқа проблем. Тығырыққа тірелесіз, бірақ сол тығырықтан шығаратын дін екі сізге, мысал, мен көп мысалдар келтіре аламын, бірақ екі үлкен нүкте келтіріп берейін. Ең үлкен бірінші нүкте ол өмірдің мәнін үйретеді сізге. Мынау дүниенің, өмірдің мәнін сізге дін үйретеді. Басқа еш нәрсе сізге келтіре алмайды бұл нәрсені. Шынайы өмірдің мәні ол тек қана діннен келеді. Оны сізге медицина үйретпейді, философия үйретпейді. Руханият, неге мұқтаж руханиятқа дегенде адам сол өмірінің мәнін іздейді ғой, түсінесіз бе, ана ішіңізде рух бар. Біз тек қана мына ақыл, жан, қан, еттен тұрмаймыз.
Егер сіз өмірімнің бәрі материалды десеңіз қателесесіз. Бүкіл материалды әлемнің бәрінің артында сіздің ішіңізде материалды емес нәрсе болады ғой, білесіз ба? Мысал айтайыншы, қарапайым мысал. Бір адам, оны өте көп мысал келтіремін. Бір адам, қазір жастардан да сұрайсың ғой, миллион тапсам екен дейді. Миллионер болсам екен дейді. Мақсат қой. Жақсы, керемет. Не қыласың миллионды дейсің ғой? Айтады. Миллион тапсам мен машина аламын. Жақсы. Үй аламын, жақсы. Не қыласың оны? Мысалда, десең, енді әрбір адамда машина болу керек қой деген бір күшті оймен айтатын шығар, машина қызмет қылады, ол өмірдің міндеті. Жоқ, ол үшін алмайды машинаны. Негізі шындап келгенде да. Өйткені сол кісіге сөйтіп айтып тұрған кезде қолына Жигулидің кілтін беріңізші. Тіршілігіңе жетпей ма? Айтыңыз, жаман ба машина, Жигули? Көлік қой. Апаратын жеріңе апарат. Мерседес барған жерге де Жигули барады, негізі. Барады, нормально, тап-таза қылып ұстасаңыз сүртіп, әдемі апарат. Бала шағаңыз садикке жеткізіп бере ала ма? Барады. Оқуға, басқа базарға бара аласыз ба? Бара аласыз. Жұмысқа апара ма, әкеле ма? Бара. Ішінде тоңбайсыз ба, қапты? Енді қиынып отырсаң, не қылса, апарады ма? Апарады. Қар кешпейсің, су кешпейсің, дұрыс па? Құрғақ отырасың, төбеңнен күн өтпейді. Жағдай қызметің жасай ма? Жасайды. Бірақ миллионы бар адамға соны берсең, не істейді оны? Ала ма? Алмайды. Онда оған машина алам деген не үшін керек онда ол? Ол материалдың өзі керек емес. Ол материалдың артында беретіні керек қой. Мақтанышы керек, түсінесіз ба? Ол джип міну керек. Сол кезде оған қолмен көрсетеді. Мына кісі джипта ғой дейді. Ол соны сезінеді. Ой, мен джиптамын ғой деп та. Оған қарасаңыз, сонда оған ана темір керегі жоқ. Сол темірдің беретін буы керек та. Материалды нәрседен материя емес нәрсе іздейміз, байқайсыз ба? Ол джиптің беретін буын ұстай алмайсың ғой, дұрыс па? Қолмен көрсете алмайсың, ұстай алмай, ол ұсталынбайды ол. Бірақ ол бұл ана затпенен іздейсің. Адамдар не үшін ана тақталыс болады? Таққа таласады, не үшін анау? Жаңа бастықтың, екінші біреу бастық болып кетсе, артынан хат жазып, оның бүкіл проблемасын тауып беріп, журналистке ақша беріп, ананың айыбын ашып тастап, оның орнына ана жаққа пара беріп болса да анаған отырады. Неге? Самоутверждение, өзін көрсету үшін. Былай айтқанда, былай қарағанда материалды нәрсе сияқты, бірақ оның ішінде материалды емес нәрсе бар да. Құмарлық бар. Сол үшін айтам, біздің әлеміміз материядан тұрады, бәрі мені қолмен ұстауым керек десең, бекерді айтыпсың дейтін едім. Сен өмірдің мәнін түсінген жоқсың. Өмірдің мәні сол материяның артында материя емес заттардан тұрады. Сол үшін айтам, біздің рухымыз, дінді іздейді ғой. Сол үшін мына өмірдегі бүкіл проблемалар, қысылтаяң жағдайлардың барлығында келген кезінде адам бар ғой, өмірдің мәнін іздейді екен ғой. Осы күлбелең дүние ақша тауып жүрмін. Не үшін? Не үшін тауып жүрсің ақшаны? Не үшін қызыл кеңірдекті ona жұмыста таласып атсың біреумен? Не үшін біреумен төбелесіп жатсың? Не үшін машина іздеп атсың? Не үшін ақша іздеп атсың? Не үшін өзіңді сәндеп атсың? Бәрі не үшін деген келген кезінде, түбін барған кезінде сен бұл өмірге неге келдің? Қайдан келдің, қайда бара жатсың? Түбі осы бірнеше сұраққа келеді. Ол сұраққа тек қана дін жауап береді. Өмірдің мәнін үйретеді. Ендеше, тағы бір бұдан кейінгі нүкте, ол да маңызды нүкте. Біз осы өмірде жоғарыда айтқанда стресстерге жолығамыз, түрлі проблемаларға. Отбасылық проблемалар, жаңағыдай ақшалай қаражат проблемалары, әлеуметтік, экономикалық, психикалық, басқа да түрлі проблемалар. Енді осы проблемалардан шығатын тағы бір жол бар да. Ол үміт деген бар, білесіз ба? Адамның энергиясының бәрі таусылғанда да соның бәрінен алып шығатын нәрсе үміт қой, білесіз ба? Мысалы, мен бір кісінің кітабын оқыдым. Освенцим деген лагерде жатқан адам. 41-45 жылы фашистер Освенцим деген
жан түршігерлі адамның үстінен сондай бір ауыр тәжірибелер жасайтын, кәдімгі концлагерь дейді ғой, концентрационный лагерь деп айтамыз, яғни сондай бір жаман адамды мал сияқты, малдан да төмен қылып ұстайтын лагерь пайда қылады. Сол жерде миллиондап адам өледі. Не бір улы дәрілер салып көреді. Не істейді, не болады екен, қалай өледі екен, қолын кесіп тастайды, аяғын кесіп газовый камераларға тығады, мынау газға қалай уланады, мынау газға қалай уланады. Кәдімгі адамның құны жоқ қой, былай айтқанда ше. Адам ешкім емес та, соған сондай тәжірибелер жүргізеді, жан түршігерлік. Сұмдық енді ананың. Содан бір адам аман қалады. Бір адам емес қой, неше адам аман қалады. Бірақ сол аман қылғаннан кейін ол кітап жазады. Осы нәрседен мені не ап шықты деп та. Былай айтқанда, осы дүниенің дозағы ғой енді, былай айтқанда. Енді ол анау дозақпен мүлде салыстыруға келмесе де, осы дүниенің ауыр дозақтарының бірі ғой. Осы бір дозақтан мені не ап шықты деп ол кісі сұрақ қойып, іздейді сол кітапта ше. Сол жердегі уақиғаларды айтады. Оқысаңыз енді сұмдық қорқасыз ше. Не деген адам мынау деп та, соны шынайы шынымен адам жасады ма деп, анау фашистердің жасаған қылмыстарын оқыған кезде бар ғой ше. Енді білмеймін. Бірақ сол кітапта бір тұжырым келеді жүрегіңізге ше. Оқып көріңізші негізі ше. Адамды көп қиыншылықтан ап шығатын үміт екен ғой. Үміт. Ертеңіне деген сенім да. Ертең болады ғой. Бұл тоқтайды, бұл бітеді. Ертең таң атады. Таң атса, кеш батады ғой қазір. Кеш батса, қазір таң атады. Сәл шыдасам. Сәл шыдасам, кеш батады. Сәл шыдасам, таң атады деген жылдар өтеді. Ақыры шынайы жеңіс келіп азат болады. Шынайы азаттық күні туады. Анау темір тордан шығады. Залымдардан кек алатын күн туады. Соның бәрін соттайды. Өлтіретінін өлтіреді, дарғасатынын асады, түрмеге жабатын жабады. Енді ол жазасын қалай алды басқа, енді ол адамның соты ғой енді. Бірақ Құдайдың алдында ол бәрібір жазасыз қалмайды. Дегенменен айтқым келген нүкте, бұл өмірде түрлі проблемаларға душар боласыз, бірақ соның бәрінен алып өтетін, тіпті соның бәріне шыдап жүре беретін нәрсе, ол қандай доқ сіздің ішіңізде десе, ол үміт деген тағы бір энергия бар екен адамның ішінде. Сол үмітке әрдайым шоқ тастайтын, соны жандыра білетін ол дін. Ол діннің сізге беретін қуаты. Осы өмірдегі бүкіл проблема, бүкіл қиыншылықты сіз шынайы Аллаға деген сеніммен ғана өте аласыз. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда сондай мысалдар бар. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір кісі келеді. Осы Меккедегі болған уақиға, қатты діннен қиыншылық көріп жатыр. Мен мұсылманмын десең бол, сені сабайды. Кәдімгі бір адамдарды бар ғой, кәдімгі шоқ қылып, кәдімгі шоқтың үстіне тастаған ғой. Сонда айтады, анау үстінде жатқан адам айтады. Сол астымдағы шоқты дейді, көмірдің шоғын, менің үстімдегі еріген, менің піскен майым өшірді дейді. Ойласаңшы. Кәдімгі сондай азаптаған ғой. Сол азаптың ішінде бір адам күйіп кеткеннен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ана Қағбаның жанында келіп, ішінің жанып тұрған кезінен айтады: "Уа Расулалла" дейді ғой. "Сен шынымен пайғамбарсың ғой" дейді ғой. "Солай емес па не?" "Пайғамбармын." "Саған Алладан аяттар кеп тұрған жоқ па?" "Иә" дейді. "Мына қиналып кеттік қой, анау тойып кеткен ғой ше. Мен қиналып кеттім ғой" дейді. "Я Расулалла, бір дұға қылсайшы, мына кәпірдің бәрі ұйықтап тұрамай қалсын да" дейді ғой. Қиналғаны ғой енді. Иә, адам түсінуге болады. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не деп жауап берді? Біріншіден ше, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ешқашан біреуге лағнет айтқан емес, лағнетшіл емес. Өмірінде бір 40 күн, 30 күн өзі үшін емес, 40 шақты Құран жаттаған адамды сатқындықпен өлтірген адамға қарғыс айтқан. Өмірінде бір-ақ рет. Одан бөлек уақытта ешқашан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адам баласына атап тұрып қарғыс айтқан емес.
ешқашан балағаттап, ешқашан оны кінә артқан емес. Біз ғой басымызға бір іс түсіп қалсақ, сен кінәлісің, кінәлісі дейміз да. Пайғамбарымыздан ондай мінез болған емес, бізге үйреткен емес ондай нәрсені. Мұсылман адам кінәлі адамды іздемейді ешқашан. Осы бір нүктеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады ол кісіге: сендер дейді, әлі иманға жүректерің толған жоқ. Ол пайғамбардың сөзі. Сендерден әуелгі қауымды дейді, адамдар беліне шейін топыраққа көміп төбесінен аралаған дейді, екіге бөлгенше. Біреулерді темір тарақпен тарағаннан етіменен сүйегін ажыратқан. Сондағысы сәл әшейін мен Құдайға сенем дегеніне. Бірақ ол сондай азап болса да, ол сол ісінен қайтарған емес дейді. Осы сөзді біздің Абай атамыз да айтады. Білесіз бе, өзінің 40 сөзінде Абай атамыз айтады: сенің басыңнан 1000 қылыш шапса да, осы иманыңнан қайтпа деп айтады. Абай атамыздан қалған нәрсе. Шын иман туралы айтқан сөзінде. Айтпағым, осы бір үмітті, осындай шынайы өмірдің ауыртпашылығының бәріне мен енді осындай бір, енді ол үлкен проблемаларды айтып, оның жанында кейбіреулер проблемасы дым емес қой мысалы. Бірақ басыңызда түрлі келген проблемаларға сізге жауап бере алатын өмірлік Алланың берген құралдарының бірі ол дін, ол руханият. Және де, құрметті жақсылар, жалпы руханияттың, діннің бізге берері өте көп. Өте көп. Мен мынау жалпы адамның өмірдегі проблемаларын, өмірдегі мынау бол деп айтамыз, ауыр жанына сондай бір қиыншылық беріп атқан заманауи нәрселерге жауап беру үшін осы бір нүктелерді қозғадым. Ал егер айт десеңізше, мен білмеймін қаншаға айтып бере алатынымды да, 50 ма, 100 ба, қанша нүктеге шейін айтатынымды. Жалпы, сіз осы умраға келгенде бір ойлансаңыз үшін айттым. Намаз оқып атқанда не үшін намаз оқып жатырмын? Не үшін мен Құран жаттадым екен? Не үшін менен осы умраға келіп жүр екенмін? Не үшін мен Құдайға сенеді екенмін деп өміріңізде бір сұрақ қойыңызшы өзіңізге. Ниетіңізді бір жаңартсаңыз екен дегім келеді. Өйткені осы бір сұрақтар сізді Құдайға жақындатады. Осы жасап атқан құлшылығыңызға нәр береді, энергия береді. Өйткені мен көп біраз адамдардан байқаймын, оқып атқан намазынан дәм сезбеймін дейді. Келіп атқан құлшылығынан дәм сезбеймін дейді. Өйткені көздерінен көресің ғой. Шынайылық болмайды кейбіреулерде. Бір шиша көз сияқты болады. Бір адамдар болады, маған айтты солнайдан. Мен умраға келдім, сізбен бірге ердім, бірақ ана Қағбаны көргенде біреулердің жылап атқанын көрдім дейді, бірақ мен көзімнен жас шықпады дейді. Жүрегіме үңіліп қарасам да бір қаттылықты сездім дейді. Бірақ сондай бір қараңғылық, сондай бір қаттылықты сездім дейді. Ол неден дейді? Оның себептері көп. Бірақ сол себептерін талқыламай тұрып, бірінші өзіңізге сұрақ қойыңыз. Осы дін мен үшін қаншалықты маңызды? Қаншалықты керек? Сіздің өміріңізге қандай проблемаларыңызды шешіп береді екен? Сізге не ұсынады? Сіз осын ұстанғаннан кейін сіз не ұтасыз? Жалпы айтпағым, дүние іздеген адамдар денежное мышление, бай болудың әдісін ойлап тапты. Ал иманды болған жұртшылық өзінің иманына көңіл бөле алмай жатқан сияқты көрінеді. Осы бір нүктелерменен мен сөзімді аяқтай тұра бір қорытынды нәрсеге тоқтағым келеді, құрметті жақсылар. Біз сондай бір түрлі кезеңдерден өтеміз. Бірақ осы түрлі кезеңдер өмір деп аталады. Онсыз қызық болмайды. Бірде қуаныш, бірде қайғы,
бірде бар, бірде жоқ. Өмір сонысымен тәтті. Оны өмір деп айтады. Егер тұрып қалса, ол өмір болмайды. Түсінесіз ба? Яғни проблема болмаса, қиыншылық болмаса, ол өмір болмайды. Сондықтан сіз ойламаңыз, менің иманым әрдайым жоғары тұрады екен. Жоқ, ол өмір бақи сіз осылай жүресіз. Бірақ уақытыменен сіз иманыңызды реттеуіңіз керек болады, Құдайға деген сеніміңізді. Сол үшін руханият сізге не үшін керек екендігін бірнеше нүктелермен қозғадым. Ойланып, бір көрсеңіздер екен. Ұмытып бара жатсаңыз, Инстаграмда, парақшамда сақтаймыз иншалла. Ал енді ертең біз жалпы иман, сенім деген нүктені талқылаймыз. Неге керек ол өмірге? Ол не береді? Және соның бірнеше жандағы бір маңызды нәрселерін бір түртіп кетсек екен деймін. Бізбен бірге болыңыздар, иншалла. Өміріңізді көп сабақтар өтіп жатыр. Көзі ашық адам осы өмірден сабақ алады. Сол сабақты алмасаңыз ше, сол жасаған қателіктеріңізге қайтып орала бересіз ғой, білесіз ба? Айналып келе бересіз, берташкі сияқты. Ана қойдың басы істемей қалса айнала береді, білесіз ба? Сол сияқты, анау сіз бір жер жасамай қалса да сол жерден айналып өтіп кете бересіз. Сол үшін егер сіз өмірде бір проблемалар қайталана берсе, немесе бір сондай бір жоғарылап адам өспесе, онда ол адам өмірден сабақ алған жоқ. Сол үшін қорытатын бір сөзім, бізді дін өсіреді әрдайым. Ана личностный рост деген бар. Адам әрдайым өсіп отырады, өмірден сабақ алып отырады. Ал егер өмірден сіз сабақ алмасаңыз, сіз әрдайым тоқтайсыз. Халықта сондай сөз бар. Тұрған су сасиды дейді. Су тұрып қалса сасиды. Ол ағу керек. Адам да сондай. Сіз қиыншылықтан қорықпаңыз. Сіз проблемалардан қорықпаңыз. Оның бәрі келет, кетет. Ешқашан бір проблема өмір бақи тұрмайды. Ол қайталанса, ол қателік, ол проблемада емес сенде. Осыны білсеңіз екен дегім келеді. Субханакаллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк.